Азаматтарға ыңғайлы болу үшін мемлекеттік қызметтерді цифрландыру мәселесі салық органдарының бақылауында. Бүгінгі таңда жеңілдетілген декларация негізінде арнайы салық режимінде жұмыс істейтін жеке кәсіпкерлер үшін көптеген мәселелерді оңай шешетін жүйелер бар. Үш компонентті интеграцияланған жүйе деректерді тіркеуге және беруге, қолма-қол ақшасыз төлемдерді қабылдауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, жүйе сауданы басқару процестерін автоматтандырады, қызмет көрсетуге, жұмыстарды орындауға және тауарларды есепке алуға көмектеседі. Үш компонентті интеграцияланған жүйе оңайлатылған декларацияға негізделген арнайы салық режимде жұмыс істейтін кәсіпкерлерге арналған. Жүйенің кәсіпкерлер үшін артықшылары осындай. Біріншіден, есепті салық кезеңдегі табыс мөлшері 24038-ден 94086 айлық есептік көрсеткішке дейін өсті. Екіншіден, қосылған күн салығының шегі 30000-нан 144184 айлық есептік көрсеткішке дейін көтерілді. Кәсіпкерлерді салық жеңілдіктерді пайдалануға шақырамыз. Қазіргі уақытта үш деңгейлі интеграциялық жүйенің бірыңғай тізіліміне үш модель енгізілді. Жүйеде салықтық есепке алу модулі бар. Онда тауарлардың қозғалысы, салық есептілігін қалыптастыруға мүмкіндік беретін элементтер, сондай-ақ жалдамалы қызметкерлердің жалақысы көрсетіледі. Что нужно знать про үш компонентті интеграцияланған жүйе туралы толықтай мәлімет алғыңыз келсе, мемлекеттік кірістер комитеті сайтына кіріп, үш компонентті интеграцияланған жүйені әзірлеушімен байланыса отырып, жүйені мемлекеттік кірістер органдарында тіркеу қажет. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті тарапынан үш деңгейлі интеграцияланған жүйені енгізу жұмыстары басталып кетті. Ұмсындық Наурызбаева, Иван Однорог, Павел Соловьев, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.